бүгінгі тақырыптың басты кейіпкерін таныстырмасы бұрын оның жасаған аз ғана жұмысын оқып берейін ол алматы қаласын алматы облысын басқарып тұрғанда ә, салынған сәулет ескерткіштерінің тізімін қараңызшы алматы қаласының әкімдігі қоныстанған алып қимарат, президент резиденциясы қазақ теледидарының жаңа жайы көк базар кешені даңқ мемориалы қазгуград қазақ мемлекеттік университетінің қалашығы 25 қабатты қазақстан қонақ үйі отырар қонақ үйі шығыс үлгісінде салынған арасан моншасы мұхтар әуезов атындағы қазақ академиялық драма театры лермонтов атындағы орыс драма театрының ғимараты Бұлай айтқанда алматы қаласының ең әдемі ең көрікті деген ғимараттарының барлығы кеңес аухадиев тұсында салынған екен иә аты көбіне шыға бермейді кеңес мұстаханұлы қазақстан комсомолы орталық комитетінде қызмет атқарып жүрген кезінде шығармашылық жастармен тығыз қарым қатынас орнатты өмірінің жаздай жайнаған жайсан кезеңінде түрілдеп көтерілген жас ақын жазушыларды өнерпаздарды шығармашылық жаңа табыстарға құлшындыру мақсатында қазақстан комсомолы сыйлығын белгілеуге ат сыйлықтың алғашқы лауреаты болып бейнелі төрде саттар ерубаев аталды одан кейін Олжа сүлейменов лауреат болды қазақстан комсомолы сыйлығының алғашқы лауреаттары ішінде тұманбай молдағалиев қадыр мырзалиев ескендір хасанғалиев нұрғали нүсіпжанов және басқа да таланттар бар еді еңбек жолын колхоз мүшесі шаруашылықтың трактор бригадасының бригадирі болып бастады колхоз комсомол ұйымының хатшысы аудандық комсомол комитетінің бірінші хатшысы қазақстан комсомолы орталық комитетінің қараған, қарағанды облысы бойынша жауапты ұйымдастырушысы алматы облыстық комсомол комитетінің бірінші қатшысы. қазақстан комсомолы орталық комитетінің идеологиялық жұмыстар жөніндегі хатшысы алматы қаласы совет аудандық партия комитетінің бірінші қатшысы. лауазымдарында мемлекеттік басқару мектептерінен өтіп бай өмірлік тәжірибе жинақтады қазақ кср халық депутатының алматы қалалық атқару комитетінің төрағасы алматы облыстық партия комитетінің бірінші қатшысы, қазақстан компартиясы орталық комитетінің бюро мүшесі ксро жоғарғы кеңесінің депутаты болып жүріп республика басшылығының ең жоғарғы қатарында қызмет атқарды кеңес мұстаханұлы осы лауазымдардың ә қандайында да ерен еңбек алматы қаласының алматы облысының еліміздің мәдени әлеуметтік экономикалық дамуына үлкен өзінің үлесін қосты кеңес аухадиев туралы өкінішке қарай мәлімет өте аз бірақ биографиясы бай кеңес ағаның өмірінде талай қызық қызыққа толы оқиға болды деп сенеміз видеоны бөлісіңіздер